Армысыздар ағайындар, тыңдарман оқырман қауым, бүгін маусымның 12-сі, біздердің өзі есеп жүргізіп келе жатқан бағдарымыз бойынша бүгін хижраның 28-і, яғни хижра есебімен 28-ші жұлдыз болады да. Мынау бүгін кеше мына қадыр түнін күтіп алып, қадыр түнін осындай бүгінгі шегерден мен деп оған алла тағала жауап берді. Өйткені көп жерлерде мынау күнді бұлт басты, аспанды бұлт басып тұрды. Мына ұлытау жақтарда найзағай ойнады, көп жерлерде жел тұрып тұр. Ал алдындағы біздің өзіміздің есебімізбен енді бір күн тыныш болды, қадір түні тыныш болды, ертеңгі кешегі күнде тып тыныш, осындай бір мамыражай өте бір керемет жақсы болды. Бұл нені білдіреді? Бұл енді алла тағаланың біздің келе жатқан бағыт бағдарымыздың дұрыстығына, біздің осы алла өзінің беріп жатқан хабарының хақиқатын осылай алла тағала оқытып жатыр, үйретіп жатыр. Бірақ бұны енді түсіну үшін мына жетеден хабар болу керек. Жете деген өзі негізі тағдырменен байланып жалғанбаса жете деген болмайды. Мінекей қазір осындай жетесіздікке түскен білімді қауымменен елбіліктер бәрібір олар өздерінің біліммен қалай болса солай болады, бірақ оның артында құдайдың жауабы болатынын, оның артында сынағы болатынын, оның ұрпақтарына кесір тиетінін, осыны өздерінің осында амалдар мен тағдырынан ажырай беретінін, яғни тағдыр өз бөлек, өздері бөлек, тағдырдың соңынан қуып тілдері салақтап ит сияқты жүгіріп жүретін осы уақытша осындай жағдайға жеткізеді. Мінекей қазір біздің ел билеушілеріміз өзінің көп жұмыстар атқарды. Елдің коммуналдық шаруашылығын түзеуде қаншама бұны істердің бәрін жоққа шығара алмайды, бірақ бұлардың бәрі өздерінің тағдырынан айырылып қалды, рухани тұрғыда жетілмей қалды. Барлығын осы дүниемен сатып аламыз дегеннен кейін қазір келіп бүкіл қазір қазақ халқы жоқ экономикалық жағдайда біз тағдырымыздан ажырап енді уақытымызды жоғалтып алып сол уақытты соны қуып кәдімгі тек дүниенің мен ғана болса ешқандай уақыт жетпейтін қарыздан қарызға бату, мінекей осының бәрі қазір мына жеке жеке әр адамдардың тағдырынан жинақталған осының құдайдың жауабы. Мінекей ол елдің тағдыры ол жеке бөлек жазылмайды, біздердің жалпы тұтастықтағы тағдырымызға елдің тағдыры бейнеленеді. Бірақ арасында алла тағаланың осы нығметін іздеп жүргендерге ол міндетті түрде алла тағала бөлек жауап беріп отырады. Енді мен осы уақытқа дейін қаншама уақыт айды зерттеп жүргіздірдік, сол айдың осы бұл тағдырымызбен біздің үй ортасында, ілім мен бұның ортасында болса білімді не нәрседе өзі үш нәрседен тұрады, уақыттың есебі үш нәрседен тұру керек. Соған маған кезінде мынандай бір есеп жүргізу керек. Мен ылғи мына хижраны белгілеп отырдым, сөйттім да мынандай мінекей қарап отырсаңыз, мінекей мынау 28 сан, бүгінгі 28-ші жұлдыз, мінекей ол 28-ші, мінекей 12-ші, мынау тұрған мінекей 12-ші ол біздің маусымымыз. Енді осы 28 мен 12 қосылады, мінекей мына қосу мысалы өзі мына қақ саны шығады. Сонда әр күн осылай өзгеріп отырады. Бұндай жұп сан шығу мына жылдың ішінде бір екі ай ғана бір келеді да қалған уақыттарда үнемі тақ саны шығады. Міне осы бізге рамазан айында жұппен келіп отыр. Енді соны бейіттімізде мынандай міне қарап мінекей бүгінгі 2-ші күн осындай есеппенен мен 10 шақты жылдан бері өзім түсінді, өзім көрген аяндарымды жазып беремін. Бірақ мен мына осы 40 санның екенін, бұл санның көбінесе мені жазған кезде 60-тен аспайтын сондай белгілі бір жүйе бар екен. Енді мен оны түсінбедім, бірақ өзімнің іштей бір осындай бір жүйе бар екен, соған көзім жетті. Бұл яғни бір кітаптың саны деген менде ой болатын. Сол кітаптың саны сөйтсе оның енді ғана хабар келіп жатыр қаншама жылдан кейін. Қазір мінекей зікірде соның аты, әр санның аты түсе бастады, әр санға ұғым түсе бастады. Мына зікірдің мына осы өлеңменен енді жазып жатырмын. Енді қазір біздің масхабшыларменен олар түсі бойынша бүгін мінекей 27-сі, мінекей маусымның 12-сі, екеуін қосқанда мінекей 39 болады. Яғни 39-2 бұл сан, бұл кітап бүлде бөлек. Мінекей тағдыр, сонда тағдырын ажырау дегеніміз біз мінекей осында екі түрлі жағдай жасадыр. Иә, біз 39 санда біздің тағдырымыз, иә, жаңағы көрсеткен 40 санда болу керек. Қайсысы дұрыс деген мінекей осында біз сонда біз сол тағдырдан хабар алып тұруымыз керек. Яғни кімде кім енді дұрыс болатын болса олар
міндеттері алладан хикмет белгісі аянға түскіреді. Мінекей мынау қарқымыз дұрыс болатын болса, балалар аянып, немесе 39 аятын болса, оның басқасы бәрі мына қадір күні жауап алу керек. Өзің аяның көру керек. Бұны мен мына мысалын көрсетіп отырмын, мына терең зерттелетін әлемдегі әлі белгісіз құпиялардың бірі. Осындай жағдаймен мінекей тағдыр қалай жазылады? Қалай тағдыр болса, қалай болды, біз тағдырды көреміз деген нәрсенің бәрін кезінде біз аянменен, түсменен тағдыр, өз тағдырымыздан қалар аламыз. Бірінші мына түс деген өзіміздің тәнімізден қалар береді. Біздің мына жанымызды қуаттың, жандық қуатымыздан, біздің мына бой өрісімізден, осыдан түс көру арқылы біз қалар аламыз. Ал енді аян деген ол, ол анда-санда ғана жалмайтын түс, ол анда-санда өзің бір 40 күндік өзінің кітабы, 10-15 күндік әркім өзінің кітап алған несіне қарай шегі болады. Ол міндетті түрде ол жанға жазылып отырады. Мінекей жандағы нәрсені біз көре алмаймыз, оны Алла тағала біз көрсетпейді. Біз сол жанның көлеңкесін ғана біз сол көлеңкеден бой өрісіне түскен соны ғана көресің. Жан дегенде де құпия, оны сол жандыңдағы егер де оқылатын болса, адамзатты баяғыда әулесі азығып кетеді. Сондықтан әулесін сендер ықпалы жоқ деген Алла тағаланың бір ең құпиясы осы. Жан туралы дерек, оны санды оны оқылмайды. Ол оны біз енді соның көлеңкесінен ғана белгілі бір бізге білдірген ғана біліп, соған амал жасап тағдырын тазартамыз. Осындай жағдайда біздерге көптеген қазір сауалдар келіп жатыр. Оның бәрі біз тағдырды тазарту, тағдырды қайта жазу, ақталу, бұл істердің бәрі айналып келгенде жеке-жеке енді әлемде оның бәрі нелер, белгілер көп. Тіпті мынау біздің Будда деген христиан болсын, анау бұрын болсын, қытайлықтар болсын, оларда дауымен жүреді, солардың бәрін айналып келген кезде бүкіл исламның ішіндегі құндылықтар бар. Яғни ислам деген ол тек қана арабтарға түскен кітап емес, ол ислам деген құран барлық қамтитын. Солардың бәрін електендіктен қамтылған бүкіл белгілері қазақ қауымында ата дәстүрі қалыптасқан. Яғни біздің ата дәстүрімен жүруіміздің соқылықпен жалғану, яғни мағрифаттан біз хабар алу. Қазір ата жол болсын деген кезінде мағрифаттан хабар келді. Бұндай жағдайда біздің дәретпен жүруіміз, біздің осы үстіміздегі ақталымыздың бәрі, бұның бәрі Алла тағала кешірім берді. Осы нұрменен сөз түсті, сол нұрменен келген түскен Алланың үнін біз қуат қылдық, соны дүниеге айналдырып, соны біз пайдаландық, солай бола береді деп ойладық та, енді қазір осындай 90% ата жолында ақыл сұңқарлар енді бұрынғы нәрсенің бәрін соларды қайтадан қайталанады деген үмітпенен өздерінің бәрі осындай енді қалай да осы біз тарихта қалам бір керемет баланы бас басына бие болып, оның артын зардабын кімдер көріп отыр? Зардабын қазір енді адасқан майы жоқ, қайтарын тапқан соң дейді, мынау қайта өзің үйіріңіз деп ата дәстүріне қосылуға тырысып, аруақтардан жалғанын түсіріп жатқан халықты енді алдауға жұмсалып жатыр. Мінекей мұны біліп қойыңыздар, бұны енді ақбусын қадар өзін өзін тексеру, бұны меңгеретін де аузынан санау ғана болады. Олар осы беттерінен қайтпай көбісі, оны қазақ халықтың өзі тәрбиелемесе, ол да осындай үлкен бір қасіретке айналды. Яғни қалай осылай жүретін, дәретін ұстанбайтын, тақуалық меңгермейтіндер олар ата жолы емес, ол ақ болсын қарымыз, ата жолы ақ болсын қарымыз деген өзі сабылықпен байланысты, ол мағрифатпен байланысты, ол жетелікпен байланысты. Сондықтан бар санадан саулау түскенде ғана адам өзінің жетеден санаға біз меңгереміз, сана арқылы біз адам өзінен хабар береді. Енді осындай жағдайда мынау аллада мен енді бүкіл нәрселердің бәрін електен өткізу, оны меңгеру, оның бәрін алланың хикметіне қазір енді оны бір көріп жатқан, біліп жатқан хикмет тұрады, оны мақтан сияқты болады. Сондықтан бұның мына әр сол хикметке жолықтырудың, түс көрудің, өзінің қайырына жалғанудың, қазір осы мен мына ата жолының қорыменен осындай құран хатым шығаруменен әр бір түстеріңе өздерің осы бекітіңдер деген амалдар жасап жатқанның бәрі болған уақытша қазір дайындық. Олар бірте бірте кейін көлемді алу керек, қабыл өтісіну керек, сонан кімге садақа беретін, қайдан оны қабыл өте шешу керек. Міне қазіргі жағдайда бір енді біз енді өзіміз амал жоқ тықпалап жатырмыз. Қалай да санау ғана болса да біз енді сол өзінің тағдырына жалғанбысың деген осындай бір ізгі ниеттен туындап жатыр. Енді тағы маған біреу сауал қойып, бір әйел мен енді қалай қаламын дейді. Осын бардым дейді, ақы осы ордаларға бұрын бардым, ордалар арасында зиратта дейді, зираттаның бәрінен өттім. Енді бұдан кейін дейді оларға тағы қыспаққа түсті. Енді әр зираттан адам нұр алады, бірақ ол нұрды мынау
бос тескішілікпен барған сияқты жоғалтып алады. Біздің ең үлкен қатеріміз сол, біз алған нұрды, соны сақтауды үйрету керек бірінші. Зираттатпай тұрып, әуелі дұрыс киім киюді, дәретті болсын, орданың қызметі болу керек. Соны әбден қалыптастырып, жергілікті дәулерге алып көрсетіп, зираттатып, шамалы сөйтіп барып, ана үлкен көрінгі барлығы жауап қарамайды, көшеден ұстап алады да бірден. Сендер зираттасаңдар, Түркістанға барсаңдар, керемет көріп кетесіңдер. Иә, бұл Алла тағала. Ол әркім өзінің тағдырын алай өзінің нұрын біледі, болса да келінің ғой. Бірақ сол нұрды үйіне келеді де шаша алады. Осындай жағдай қазір міне көп осымен әдет қалып алатын ағымыздың қасында жүрген кезінде соның ең бір көмекшілер болғандардың өзі мен Алматыда тұрғанда үйінің қасында Телжан деген бар өзі Райымбек атаның ордасы астананың адамдарды алып келеді. Қарасаң бәрі шалбарменен шаштарын жайған, бір кезде қарасаң ол керуен кетіп қалады, тамаша болып киініп алған, етектерін жауып алған әйелдер. Сосын мен әдейі күтемін осы бес күннен кейін не болар екен деп, бес күннен кейін қарасаң түсіп жатады, іштей қуанасың, ой жақсы болды ау деп қалғын. Бір кезде бір жарты сағаттан кейін қарасаң ана үйден қайтадан шығып кетеді баяғы қалпына, біреуінде бұтында шалбар, біреуінде әшейін шляпа кие салған, осында осындай. Оның бәрі неге сол жерге әкеліп тастап кетті деген соң, яғни сен жаңағы кірлеген адысыңмен барып та сен бір жақсы нәрсе алып оны рухани азық оны не алмайсың, тәніңе бір жақсы азық алмайсың, сол сияқты оны тесік тесік ыдыспен де барып сен осындай жағдай мінекей қазір мінекей болып жатыр. Бұның бәрі бой өріске келетін нәрсе. Бой өрістегі мынау адам терісі қалындап кетеді, терімен байланысты, тер шошқан терісінде қазір қалындап кеткен жалаңаш жүрген, оның бәрі сыртында оралып тұр кәдімгі неше түрлі қара киімдерменен. Оны шештіру керек, оның осының бәрі осы ордаларда атқарылатын жұмыстар еді. Бірақ мұны қазір атқаратын, қазір шағ ордамыз ғана бір дұрыс жұмыс істеп тұр. Оның өзінде де қазір мінекей ақпарат алуға қазір шектеліп жатырмыз. Бұның бәрі әбіліс, дүниенің пірі. Оның кезінде Иса пайғамбарымызға інжілді ескерткен Иса пайғамбарымыз тауда 40 күн ораза ұстап кітапқа жалғануға жатқан кезде сонда әбіліс келіп дейді, шайтан келіп айтты дейді. Сен қайтесің, мынаны таста, мен саған мына дүниенің бәрін көрдік байлығын көрсет дейді. Осы байлықтың бәрін мен саған беремін деп. Сонда Иса пайғамбарымыз адамдар ол тек нанмен ғана өмір сүрмейді, құдайдың сөзімен де өмір сүреді деген. Яғни құдайдың сөзі деген ол кең, ол наннан да жоғары тұрған дәреже ғой. Бірақ құранда астына қойда нандан деген қазақта несі бар? Ол енді ол тек мына құранда ғана жазылған емес, ол енді ол құдайдың сөзі, ол адамның тағдырына жазылады, тағдырмен арқылы байланады, ақыл арқылы оны анықтайды. Осындай қазір сөйтеді де дейді, енді мынау ордаға келсем дейді, алады бір аманаттарды жүреді деп, қазір батырлардың бәрі көзі мынау файл дейді ғой, мынау бір не нәрсенің бәрін біз қазір қандай бір жақсылықты болсын, пәленше не істейді екен деп дереу білімін көріп аламыз да, сонымен ұқсауға тырысамыз. Осындай қазір баталардың өзі сондай неге айналып кетті білімге. Білімге алған кез келген адамға сол жаңағы ақылдарымыз сол бұрынғы берілген баталарды қайтадан оқып бере болып тұрады да, ол білім тұрған. Онда шындық жоқ, шындық әр уақытта өз құран деген жалғанып тұру керек, оның үні болу керек. Осыдан кейін кәрі өздері сол зиратта апарат-апарат артына өздері ауырады, жұрттың садақасын жинап алады да, ол садақамен тағы да өзінің ұрпақтарын былғайды, өздерін былғап жатыр мінекей. Бір жағынан мен халық зираттағанын ешқандай ұтылмайды, егер де шынымен дәретін ұстап, шынымен осын барлығы өзін алладан қорқып, оны әрі қарай жалғастыратын болса. Осындай жағдай мына киім туралы енді сахырға таяқ ұстатқандай көрсетіп жатыр. Бір әйелге хабар келіпті, ол енді өзі ақ екен. Мен дейді көрдім дейді, түсімде көрдім, денем жаңағы ет пен терінің арасында өрмекшілер жүгіріп жүр екен, аяғымның артында бір құрттар бар екен, ол қалай аламын деп. Осының бәріменен ашық көрсетіп жатқаны, яғни сенің терінің бәрі құрттап кетті, ет пен терінің арасы, киіміңді дұрыстау керек, салыстыру керек, солардың бәрін тұншықтыру керек деген бейіл ғой. Бірақ оны жасамайды. Екіншіден тағы бір жас қыз тағы бірмен осындай дейді, ол ақыл алып тұрады, мына пошта арқылы кеңес сұрап тұрады, соны сөйтіп айтады, мен енді сиыр мен жылқының боғына сармайды араластырып отырмын дейді. Бұл қалай болады дейді. Ол да сол мінекей қазір сармай деген алла тағаланың берген әйелдерге нұр десіп ғой, сары соны сен боққа араластырып деп жатқанда, мен айтамын, олай болса сен киімің дұрыс емес десем, айтады, иә адам мен мектеп неге институтта оқып мен киім кие алмаймын, ұзын кие алмаймын, шалбар киім қолай барамын дейді. Енді осының бәрі енді ашықтан ашық көріп отыр. Яғни қазір біздің қыз балаларымыз, балдарымыздың біздің мынау өзінің тағдырынан, оның берілген алла тағаланың несібесінен
өнің ана білім алып, солда әшейін тек мұна министрға барған сол қымбат болып тұрды, мақтанымыз неге. Міне бұның бәрі тұрған өзі қалқының қасыреті. Осындайдағы міне екі жүзділік барлық жерде екі жүзділік бар, құдайдан қорықпайды. Біздің қасымызда жүргендердің өзі көбінесе ана үстіндегі айнаға қарап, жұртқанан қалай қарайды екен деп. Мен кейде айтам, құдай қалай қарайды екен деп айту керек. Құдай сені ұнатса, жұрттың, халықтың, бұны елдің ұнатқан не керегі бар? Киім дегеннің өзі адамды өзі бір жұртқа көрсету үшін емес қой, оны қорған үшін киіну керек. Қандай жағдайда болсын, мейлі қара киініп алған ана әйелдердің өзі ана көзін ашып, шалбарымен шашын жайып бара жатқан ана қыздардан ондайын әлдеқайда періште сияқты әлдеқайда әсем көрінеді. Егер де шетесі бар ана неменен қарайтын болса, оның бәрі қазір халықтың қасіреті. Осындай ақыл сұрайды, барлығына қарап отырсаң, суреттерін қорасаң, суреттерін мында шашын қиған немесе жайған оны қол дегеннен сөйтіп тұрып айтады, менің жолым байланып қалды дейді. Бұның бәрі неге? Осын мендегі айтып отырмын, бұның бәрі тағы қасірет етеді. Тағдыр жазу деген сенің тек қана осы жұртқасан игілігіңмен неңнен тұрмайды. Сенің әрбір сен оңашадағы түндегі ұйқыңа дейін осының бәрі қалай ұйықтау керек, қалай жату керек, мінекей бұл адамның өмірінің бәрі осы тағдырдың жазуына кіреді. Мінекей сен тағдырдың жазуын дұрыстайтын болсаң, әр ісіңді, әр амалыңды сол ата бабамыз жүрген жолмен лайыққа сәйкестендіру керек. Осыдан кейінгі тағдырды үзудің, тағдырды өшірудің амалын қазір мінекейіміздің масхаб діншілер жасап жатыр, ол құрандың бәрін жаттатып жатыр. Неше түрлі аяттарменен осы пәлен аятты 191 келген бөлді, осының бәрі өтірік, оның бәрі жалған. Оның кезінде мүмкін болған шақ ондай анықтан, қазіргі заманда оның бәрі әшейін нәрсе. Сондықтан бұны да ескеріңіздер. Құрандай жерде пәлен әуелі былай жазған екен, мынадан мынандай болады екен деп, кәдімгі халықты әшейін тек дінге байлап қойып, әне болады, міне болады деп, кәдімгі құр әшейін тілімше сұрамшақ қылудың өзінде бұл осындай. Екіншіден тағы осындай мына тағдырды үзудің тағы амалдарының өзі мынау атыңды қазақшалар деп кезінде болды. Міне әбілестің ұрпақтарының өзі қазір әкесінің атыменен қызымызды да баламызды бәрін қосып атайтын болды. Осылардың бәрі тағдырды үзу. Себебі неге? Тағдырды қадағалайтын да тағдырды жазатын да Құдай. Құдай бізге ана оқ пен ептеріңді ажырамаңдар, осалқы шежіреңдер жалаңдар деп үкім беріп отыр. Біз оны қазір осы қадыр күні сияқты мінекей мынау пайғамбарымыздың мәуіт сияқты кезінде 10 жылдан бері қақсап қоятынбыз. Бірақ баяғы жақта сол жартас, сол білімді қауым, сол не ұлпанып ана пәлені айтты, түгені айтты, біздің мына діншілеріміз айтты, ғұламалар осында кеңесіп пәтуа шығарды деп, әл сонан біз ажырамай кеттік. Оны ең соған жол беріп қойып, біздің ел билігімізді өзілер соңынан сап неге қайғы қасіретке себепші болып отыр. Бұның бәрі жалпы айналып келгенде өйстіп бүкіл халықтың тағдырына, біздің заманның ырғағына кері әсер беретін, осындай әртүрлі табиғи құбылыстар тудыратын мінекей осында Құдайдан жауапқа әкеліп соқтырады. Осындай енді қандай жағдай болсын, мынау тағдырдың көбіне көп жетілер сұрап жатыр. Мынау біз енді ата жолын қалай білеміз деп. Ата жолын деген әуелі сен өзің тағдырыңды білмей, тағдырыңды тазартпай, осы тағдыр арқылы мына ата бабаң аруақтан жеті ата тағдырын жалғанбай, ол ата жолы деген меңгеру деген әшейін мен мына адамдар зираттатқан екен, пәлен қылған екен, мешіт салған екен былайсың, ол оған ол енді өзің алланың берген дейсің, ол сауапқа жабылады, оны ешкім жоймайды. Бірақ ата жолының өзінің тағдырын меңгеру ол өзі бөлек нәрсе. Ол әр ісіңе, әр амалыңа қарайды. Яғни сенің тағдырыңның түспенен тазарады. Қандай түс көрсең де осының бәрі бейнеленіп жатыр. Жамандығың да бейнеленеді, былай нелерің де бейнеленеді. Солардың бәрін бағытта отыруға оған міндетті түрде әрине бір жетекші керек, ұстаз керек. Ол ұстаз рухани болып жетілген болу керек, айтқан сөзі қабыл болу керек. Сенде тұрған жаман нәрсенің өзін теріс қарай бұра білу керек. Осындай жағдайда мінекей мен көп қазір әйелдер қауымы әсіресе мына нәзік қой, олар жанның қысылуымен осындай келеді. Біздер ой, мен осыны меңгеретін болдым, керемет болатын болдым, содан кейін нұрды алып болғаннан кейін жамалық көп жүрекке бір жамалықпен келеді. Сонымен арпалыс оған енді сондай түстердің арасына әбілес өзінің несін тықпалап көрсетеді міндетті. Өйткені ондай тазалыққа жетіп әбілестің несінен ықпалынан босап қояды өте қиын. Ол еркектің ол жоғары дәрежесін, мен де сондай өзім бәйбішемді сөйтіп жоғалтып алдым да өзім салаптығымнан. Бір екіншіден біздің кезіндегі кеңес үкіметінің кезіндегі ол әйел адамдардың өзі тәрбиесі, қылығы еркекке бағым болып бәрі тең болып бізбен бірге жаңағы арамды да жеді,
бізбен бірге сол арамымен де қанасы сүйтіп жүріп, біз енді өзіміз қазір енді жасымыз келгеннен кейін оның бая жасалған қылықтары өзіміз бірге соған ұқсап берген сол қылықтан көлеңкелер қайтып келіп, ол көлеңкелерге жалғаннан кейін ойын бұзады, басқа болатын ойын бұзады дегендей, оны біз тәрбиелеу үшін де қиын. Оны санаулы аққана өзін осындай әйелдер оны алып шығады, әйтпесе ол көлеңкелерді тазартпай, ол да сенің тағдырың. Қанша жыл өмір сүрсең, соншама сен әрбір 5 жылыңда ма әр өзің көлеңкеңді өткізіп отырасың. Соны алла тағала айтқан, көлеңкенің ұзын өз жамалы отырамын деген. Ол тозақтық сипатта бола ма, ол жәннаттық сипатта ма, бірақ енді жәннаттық сипатты көлеңке дайындау әлі енді ғана басталды да, міне ол үшін мына маңдай көзі ашық болу жан. Сондықтан енді маңдай көзі ашу үшін не істеу керек дейді да, бұл жерде маңдай көзі, жүрек көзі дегенді өзі ұғымды. Қазір біз мына осы ата жолы келгенмен мына осы аққу сұңқарлардың арқасында оны жоғалтып алдық та, маңдай көзі ашу деген ол ешқандай да бір мынау пендеге байланысты емес, ол сенің піріңе де байланысты емес. Ол маңдай көзі ашу мына ағылдың есіне де, мына жүрек ашу есіне ма, жүрек ашу емес, ол жүректің құлағын ашу. Ол мұғжиза, ол бұл ерек, ол өткенше ерекше, ол әлі толық зерттеліп, оған біз әлі жеткен жоқпыз. Құдай қаласы міне оның енді кілтін алла тағала берді, оны дәлелдеуге, көрсетуге Құдай қаласа ол да мүмкін жақындап қалғанша оны көрсетеміз. Оны қазақ ғалымдары оны зерттемегенмен де, қазақ мына орыстан басқа жақтан ағылшындардан келеді зерттейді, біз оны көрсетеміз. Қазақтың шынында жүрек құлағын ашады, ол енді аяқпен байланысты, табанмен жерге жалған, жерден үнді алу, құран арқылы жетінмен жалғаны бар. Ал маңдай көзі ашуды ол кез келген пенде бұрынғы уақыттарда әрбір әулие осындай маңдай көзі арқылы, яғни ол маңдай көзі адамды көкейіне салу, санада сөйлеп осы қасиеттер қалыптасады, ол жүректің тазалығымен байланысты. Ол маңдай көз, яғни маңдай тағдырын, яғни неге ол тағдыр арқылы хабар алу. Сен жеті атаңды тазартатын болсаң, сен осынан мынау жан жағыңды дұрыстайтын болсаң, маңдай көз арқылы саған хабар келеді мінекей. Яғни ол көрмес көз дейді, сор маңдай деген қазақта осындай көп сөздер бар. Бұның бәрі кезінде қазақ халқының маңдай көзі, маңдай ашылмаған деген сөздері, маңдай көзі көзінде бізде ашықтан өткен ол біздің сөзімізбен, тілімізбен байланысты. Енді сондықтан бұл маңдай көзді ашу үшін ең бірінші мынау маңдай көзді ашу, жүректі тазартудың ең бірінші мына сыртқа өзі мына бойды дұрыстеуі болады. Егер де сенің бойы өзің дұрыс болмай, егер де сен оны қайта қайта оны бұзып алатын болсаң, онда ол туралы, маңдай көз туралы әзірге ойлаудың қажеті жоқ. Оның бәрі жүрек онан тазармайды, өйткені қан тазару керек. Сонан кейін мына ішкі құсқын қазақ тазару керек. Өр бойырыс киімің дұрыс болса, соның өзі тәніңді азаптасаң, мына жаздың күнің өзі былай мына күздің киімін кигендей сөйтіп терлетіп дәнді тазартып аш тері шығарып осындай мынаны атты баптаған сияқты осындай жағдайын өту арқылы біз терімізді тазартамыз. Теріміздің арасында жәндіктер, яғни онан кейін енді мінекей қан шығарылуында тез мүмкіндік мына бар. Өйткені қазіргі мына жынды шығару деп атады, мына құранмен шығарамыз деп, бірақ осының бәрі енді бір жағынан енді жеңілдік болатын шығар, бірақ негізінде ол көбісінде қателік бар. Себебі бәрібір сол жыныңда, сол ішке қан шайтаныңда өзің тәніңде өзің орны бар, оның өзің бездері бар, оның басында салып қойған оның ана ұрпақ тәндері бар. Сен оны өлтірмей, ол құрашин ана өрісін шығарып тастады, болды жеңілдеді деген ол бәрі біраз айналып келді. Басқаша жағдайменен енді ол қайталанбайды, ол қылық қайталанбағансын біз жазып кеткенбіз, бірақ оның орнына оны басқа ауру, басқа қылық, басқа нәрсе пайда болады. сондықтан бұның біз оны Құдай ғана оны тазартады. Біз енді орталарда осы істерді атқарып жатырмыз. Бұл енді оның құпия сырлары көп, оны әзір шашпайтын, менің өзім жеке ұстайтын құпияларым бар. Оны көрген білгенін айта берсең, оның бәрі жария болып кетеді, оның қарама қарсылық тағы да пайда болады. сондықтан бұның қамшы деген не, мынау сол жын менен шайтандық қуаты екеуінің арасы қосылып кетеді. Мына жан менен жын қуаты сияқты ғой. осындай мына жынға жан берсең қалай болады? Ол бір жағынан жанды, бір жағынан жынды болып, адам екі жүзділік пайда болады. осы сияқты мінекей адамды екі жүзділік, сол екі атаны ажырату, мына яғни оған қамшы арқылы алла тағаланы болып барлық жерде де ескертіп жатыр. алла тағаланың сесі, яғни алланың айбат күші, осы сес келіп осы қамшы арқылы адамға енеді. адамды өзі қажы қайрат болады, өзінің ішіндегі арамен күресуге, ақылға деген осындай
Оға денет, бірақ ол қамшынды уақытына алып, уақытын тазарды, ол да бір енді он емес жүздің бірінің қолынан келетін намаз. Өйткені ол бір рет қамшылғаннан кейін қарасын өзіге тұрсады, қорқады, қашан енді әбден жүрекке қыспақ түскенше мына әйел қалып көбіне қашып жүреді, неше түрлі сылтау айтып. Ол жағдайды мен өз басымнан тап еткен, мен өзіме енді сенен қамшылмаймын, сен әдейі ұрасың деп қашып жүретін. Кейіннен бәрі қамшының бәрін доғарып тастады да, сол қамшының доғарудың арқасында өзіміздің бәріміз сынаққа түстік. Мінекей маған сізге қамшылауға болмайды дейді. Мен енді кішкенді қамшылаған жоқпын, менде сондай ішеніп қалдым, сөйтсем бұны араға пері кіріп алып, кейіннен әбілсие ал, енді сені мойнымнан ұстаймын деген, сол мен әйелімнен ұстаймын деген дайындап қойдым деген белгі екен. Шынымен сол ұсталып қаласыздар. Ол мен енді ауылдың артынан өзі мен де кетуім мүмкін еді, бірақ әйтеуір алла тағала құтқарды осындай жағдайменен. Бұл да мінекей енді ерге ер азаматтарға дүр айналып келгенде өзге туғандығын бұзауға туады деген қазақ мақалы бар ғой. Ол сол бәрі айналып келгенде кім осы дін жолында осы жоғары жерде өзінің тегін тазартуда шынменен сол өзінің тегіндегі зұлымдықтармен күресуге шығатын болса, бәрі осы сынақтар деп тіріледі. Ол міндетті түрде қазір осында мінекей тарихатта жүргендердің көбісі мына екі әйел алып осындай өздерінше сол ұрынғанмен, бірақ соның сынағын алдынан қамданбай сол сынаққа түсіп жатыр. Себебі әйеліне кіріп алады, пері кіріп алады, сосын оятады, оны сосын қарсы алып қояды, сен ана не мынау намаз оқып жүргенің деп дүние сұратады. Араға соны жекеді да сосын басы дал болып жүрген, осы соғым деп басы дал болып жүргендер көп. Бұның бәрі Құдайдың ғана жәрдеміменен, бұның Құдайдың өзінің жетелеуімен ғана, осы аянменен, уахидан, осының жүрген айырмамен ғана ол мүмкін. Ондай өзін тегін тұрып намаз деп жалғанатындар санаулы. Өйткені ол қазір тағы да айтып кетейін, мынау барлық нәрсе қарама-қарсылықтан пайда болады. Әйел адамның қызғаншақтығы, шектенше қызғаншақтарының бары осы бұрынғы жандарменен байланысты. Мейлі әйелің бұл өмірде қанша таза болып өмір сүретін, бәрі ол бұрынғы жанда тұрған зина, яғни бұрынғы жанда сондай қателік жіберген зина. Оны сондай еркекте де осындай қызғаншақтық болса, онда сол бұрынғы жанында зинақорлық бар, яғни келген сол әруақты қуатпен бірге солды қоса келіп тұр. Мінекей зинақорлық болса, сондай қызғаншақтық қоса жүріп, іштарлық та бәрі де сол мінекей зинадан пайда болады. Мінекей бұның бәрі зина деген жаман жол деген өзі Құранда ескертудің өзінің мәнісі бар. Мұны енді Абай атамыздың былай ескертіп кеткен: көрсең қатын қойнасың, сен де не дер едің, сен қоймассың, сен де сондайсың дегенде, бұл деген мен осыны көп зерттеп сөйтсем, ол енді бұл үлкен хақиқат, өйткені оның өзін көрсетті, мен білдім, бірақ оны қалай шешуді білмедім. Сөйтсем бұның бәрі тұрған әйелдің тағдырымен бірге келген мынау зиналық, қарама қарсылық, қайшылық, соны саған көрсетеді әйеліңнің жындарменен қатынасқа түскенін. Осындай ажырасып кетіп жатқандар да бар. Мына ақымақтық міне ол тағдырында тұрған нәрсе, ол еркекке соны ескертеді. Мінекей сенің де енді саған не қылған ондай сондай нәрсе зинақорлық, енді саған да өтті деген беге. Осындай қазір күйеулер осымен зина жасап кетті, арақ ішіп кетті дегендердің бәрі ол қаяқтан? Осындай негізі әйелге еркекті сынақ қылған бұл мына христиандар барлық жерінде. Әйелдер тұрған осындай қарама қарсылық болса, еркек мына жын үнемі соған қарама қайшылық жүреді. Әйелдегі мынау отырған мынау сол мынау алқаштық белгі. Оудың бәрін әйел жинап алады, жаңағы шырып мастықта сол еркекке береді де, сонан кейін еркек өзі арақ қылған мастық пайда болады. Осының өзін басымыздан өттік. Кейіннен барып қырықтан асып осындай ақылымыздың өзі тілімізсіп қараға біз көп нәрсені білдіріп алыппыз деген. Оны мен енді балдарыма да балама да ескердім. Әттең сендердің замандарың болғанда мен мына шешелеріңе қызылорданың ыстық күні тон кигізіп қоятын едім. Осы ғашықтық пайдаланды оның бәрі астаған сөз. Сондықтан бұның бәріміздің бұл мақтанатын ешкім мен мынандай болдым демейді. Бәріміз де ол алла тағала осындай қарама қарсылықты салып қойған, соны тағдырын меңгеру деген әрбір кімде де болсын сол тағдырында қайшылықтар болады. Сол қайшылықты оның бәрі сенің мынандай болатын. Осы бұрынғы заманда сен енді сол үшін енді әйеліңді жазалап жүресің, сен бұрынғы заманда сен зина жасаған екенсің деп. Осының бәрі ақымақтық та. Ол сен өзің жаның қандай екенін білесің. Мінекей Абай атамыз соны айтқан: сен өзің жаныңда солтыңды солай қосты бір біріңе деп, сен де сондайсың деп тұр, сен де зинақорсың деп. Мінекей мұның бәрі мінекей қазір болып қазір ата жолында белгілеп жатқан мына тағдырдың хабарларынан бұны әлі терең жеке жеке талдаған кезде көп нәрсе шығады. Оның бәріміз енді халыққа жариялап оны дәлелдеп отырамыз. Тек осындай сауалдарға байланысты біз айтып отырамыз.
Сондықтан жаңағы қызғаншақ әйелдерге міндетті де соны жеңіп, соны қалай да меңгеру үшін Алла тағала сынақ салады. Күйеуіне сол басқа әйелдер құмартып, қалай да соны тақау алдыруға, неғыл басын мәжбүрлейді. Мінекей бұл да неге? Ол айналып келгенде сол әйелдегі ана жинақ, я болмаса сонда әйелдер күйеуін немесе әйелін басқа біреумен тастайды да өз жесі жүріп бәрі қайзинамен айналысады. Міне оның бәрі қазір қазақ қауымының тағдырындағы тұрған нәрселер. Біз оқи болу керек, ненің қайдан пайда болғанын білу керек. Содан кейінгі мінекей қазір тері жалаңаш жүрген қыздардың терілерін қалыңдап жатыр, шошқаның тері сияқты әртүрлі өлік несі шығып жатыр. Бұлардың бәрі қазір осы көлеңке бөлініп жатыр. Хайуан болды, неше түрлі кесірткі болып, ертең шамалы уақыт келеді, ақыл тоқтардың уақыт келеді, қырықтан асады, ана көлеңкелерін бәрі қайтадан өзіне ала береді. Мінекей сол кезде қиямет, сол кезде басталады, неше түрлі ауру көбейе береді. Қазіргі біздің кезінде әйтеуір өйтіп жалаңаш жүрмеген әйелдердің өзі қазір осындай қырап, неше түрлі аурулар ұқсап жатыр. Үлкен жасқа кетті, ал енді қыздарымыз одан да жаман болады. Балдарымыз да қазір осындай киімсіз болып жатыр. Бұның бәрін қазір бізде бұл бұрын жазылмаған, бұл енді шетелдің білімдерінде жоқ, психология деген жинақ, жантану білімінде жоқ. Бұл қазақ қауымында қазір біздерде ол болғанымен бізге оны жаздырмайды, осындай амал жоқпыз енді. Бейне қысқа нұсқа осындай бейне жазбалармен айтып отыруымыз керек. Себебі қазір оны кітапты оны шығарғанмен де оны оқитын адам жоқ. Сондықтан бұны біз осы алланың арамыздан шыққан осы дамыларын болады, арамыздан осы тектілердің осы біздің қазақтың жантану ғылымын әлемге паш ету біздің мақсатымыз. Қалай да оны әлі оның әлем таңғалдыратын бізде көп білімдер бар, оны кейін жүйе жүйесімен келтіре береміз. Айтылар сондықтан енді қалай да мынау маңдай көзі ашылу, маңдай көзді реттеу осылардың бәрі енді қазір енді оны сен өзіңше зерттегенмен де қиын. Бұның бәрі бір жүйе ата жол жазбасында тұр. Алатын біздің қуаттық жүйеміз бір. Одан ешқандай қазір аққу да басқа да ешқандай елбасының өзі қашып қалмайды. Бәрі айналып келгенде осы ата жол арқылы жалғану керек болады, осы білімді меңгеру керек болады. Оның басында тұрған міне қазір біз мамандарды дайындап жатырмыз. Ол да өте қиын болып жатыр. Осы аққуларымыз құрамға жалғап жатырмыз, бірақ оларды үнемі қарауылда отыру керек. Мен үнемі олардың бәрі қарауылдап қасында жүре алмаймын. Мінекей міне осында қазір біздің еркектердің қазір аздығынан осындай біріміз аяғымыздан тартып жатырмыз. Бұл жерде қазір бірінші әйелдер керек тәрбиелену керек. Қазіргі жағдайда біз қазақ қауымындағы әйелдерді қай қайғайсын болсын, мейлі кім болсын, соның етек жеңін ұзартып, ең болса сасық істерін шығартмай, өз отбасында да таза тамақ беретін дәрежеге жеткізіп, біз мынау осы болып жатқан ауру қияметтен 30 пайызынан құтыламыз. Мінекей өзінен өзі бала туудың өзі де сонда өзінен өзі аяқ астынан көтеріледі, артады. Мінекей етекпен бірге содан кейін барып еркектер ояна бастайды. Бірінші біздің барлық мақсатымыз қалай да таза тамақ жеп, қазір көшеде де барлық жерде арам тамақ араменен араласып жатыр. Мінекей оның бәрі осы әйелдеріміздің пайда болады. Біз әйелдерімізде осыдан қалай да мінекей сондықтан мына еркектің жындылығы керек. Өзің қандай жынды бол, үйі қандай не бол, еркектің мынау бұлай неге зияны аз, ондай жаңа әйелдердің керісінше мынау ол мына жындылыққа қарай ауысу ол өте қауіпті. Мінекей сондықтан әрқайсысын бірінші неден бастау керек? Бірінші отбасындағы таза тамақ жеген осы дәретпен отбасын тазалығын басталады. Одан кейін жаңа бір үлкен кісілер айтады, енді мен осындай деп жатырмын, енді қайта айта енді аян көрсе айтып тұрады, өзін бекітіп тұрады, садақасын салып тұрады, құран неғып жатыр, әйтеуір жалғанып жатыр. Сол айтады, енді мен жақында осындай бір аян көрдім деп. Яғни аян көрдім ба, ол аян сол тағдырға берген жауап. Соны әлі әрі қарай осы әйелінің қасында осындай бір жағдайға жетіп жатқанын көреді. Оны әрі қарай енді оны осылай болады екен деп амал қылу керек. Себебі неге? Оны сауап жасау керек. Қалай да жолында соғысу керек. Бұл жерде мына ең бірінші мына сөз соғысы. Сөз үзілмей ел үзілмейді. Сөзді қазір бүлдіріп алып біздің сөзіміздің бәрін түзеу керек. Мінекей сондықтан әркім өзінен бастау керек та таза қазақша сөйлеу керек. Сол ұғымдарды бәрін қайтадан орнына келтіру керек. Неғұрлым сөздің содан кейін барып сол кезде адамның түсініп пайда болатын ақыл. Егер ақыл жетілмей сен оны қамшылай берсең, оның маңдайын көзін аша бер, оны ол деген әйелдер бақылап осында жалғап алады да, ал еркектерге оның бір әшейін нәрсе әуелі мына ақылды өсіру керек. Ақылды өсіру үшін мінекей бірінші сөз ұғымдарын тексеру, дұрыс сөйлеу, сөз меңгере білу, мына сосын тәнді сақтау. Егер де сенің тәніңді күтпейтін болсаң, тән тазалығын меңгермейтін болсаң, онда сенде ақыл жоқ болған. Жалаңбас жүретін болсаң, сенде ақыл болуы мүмкін емес, шетелдік ақыл болмайды. Сенде кәдімгі сезімдік ақыл бар.
сен қалай болса кәдімгі еріктердің арасында да мастар кәдімгі жәндіктеніп көбейіп жатыр. Қалай болса балтырын ашып әпейдік кісілерін көшеде майгымен жүргендерін көргенде жағамды ұстайсың. Енді әйелдеріміз ол трусиімен шығып кетті қазір қыздарымыз неге кәдімгі трус баланың трусиін киіп алып неге маска деген осы олардың бәрі сол еркектерге мына сесін ұрлап жатыр, сұқтандырады, сес жоғалады. Сес деген мынау сол жыннан пайда болатын қайратқа айналған таза қуаттар сес болады. Ол сесті біз жоғалтып жатырмыз мінекей. Осындай жағдай міне қасірет. Оны бәрі қазір дүниеге байланған біздің елбасымыз оны өз ақылмен тауып қазір былай болады деген мүмкін емес. Бәрі оны жасақтайсың мынау қалатын қауым. Содан кейінгі қазір мына тағдырды өзінің бір несі мынау латын таңбасына ауысамыз деп осы халықты оны аздырып жатыр. Сондықтан мына керінше болса мүмкіндігінше оны кері жазумен жазу керек, латыннан бас тарту керек. Сенің ниетіңді құдай тұрады. Бұл да мінекей тағдырды сен үзудің несі көп. Ал мынау керемет осындай тағдырлар бір дұрыс нелердің өзі. Ал осындай мынау мен латын менің біз көбейеміз құдайға серік қосып, яғни құдай сендерге латын арқылы деп сендердің тіліңді өзгертемін деп қалдықтың не түскен жоқ қой. Бізге берді таңбамыз бар, қабар келді. Бұл кириллица кербабаның мынасы қабар келіп жатыр. Кербабаның назына қалмаңдар деп, бірақ сонда да қазір оны жалғастырып жатыр. Түбі бұның да мынау қазір мына қадір түні сияқты оның белгісі де түсіп жатыр. Мынандай ауа райымен алла тағала деймін, бірақ түбі оған мойынсынып жатқан ешқандай ел билеуші де білімді қауым да жоқ. Құдай қаласа мінекей осы қаражат мәселесін шешсек, сіздердің көмектеріңізбенен біз бұны түбінде дәлелдейміз, соның кітабын тауып береміз де оны әлде де әлемге де паш етеміз. Сондықтан біз бұл жағдайда әлгі мынау рухани жаңғыру деген қазіргі мынау бұл ел биліктің жасап жатқан рухани жаңғыру ол жалған, яғни жасандылық. Мінекей жасанды рухани жаңғыру ол әбілестің несімен байланысты, яғни искусственный интеллект деп оны орыстар айтып жатқаны рас. Қазір сол біз жасанды жаңғыру жолына түсіп алып тағы біраз халқымыздың өзіміздің тағдырымызды бұзып жатырмыз, тағдырымызды үзуге қызмет жасап жатырмыз. Мына міне әрқайсы сіздердің мына сауалдарыңызға байланысты бұны жалғастыра береміз. Бұның бәрі енді қазір енді мына жын не шайтан не деген өзінің бәрі айналып келгенде бұлардың бәрі сол тағдырға жалғанатын қуаттар. Мінекей біздің тағдырымызда енді жынымыз да бар, шайтанымыз да, басқамыз да бар. Тағдырда жүк дегеннің өзі осыңдан байланысты. Біз енді соны тағдыр айнасы арқылы, біз әруағымыз арқылы сонда әрі қарай түсіндіре берсек, сонда әруақ деген ұғымның қайдан пайда болатынын, оны қандай нәрсемен байланысты деген ол құранды да немен байланысты екенін ұғынуға оңай болады. Бұның арамыз енді жеке жеке мына аққулар, сұңқарлар өзінің тоқ құрғаларға түсіндіріп жатырмыз. Қазір мынау жаңағы көрсеткен күн бойынша ұғымдар түсе бастады. Енді көрдіңіз ба мына ғылыммен шұғылданудың өзі жүректер тыныштықты қажет етеді. Мұның осында қазір заман мынандай болатын кезде бір екіншіден енді оған маған тек дүниені беріп қойып мен бір отырған оны ғылым болмайды. Әрине оның қиындығы қатар жүреді. Сондықтан енді ол бұл жердегі тек қана мен ғана емес, сіздердің де үлестеріңіз керек. Сіздердің осындай ізденулеріңізге, сіздердің сауалдарыңызға, сіздердің ықыластарыңызға қарай адамда өзі шабытта пайда болады. Көптеген қиындықтардың өзі кәдімгі көрінбей қалады да, өйткені өзінің адам өзі мақсаты, торығу дегеніміз абай атамыз айтқандай мына жалғыздықтың несі сезіле бермейді. Бұл кімде болса осындай кітабына жолғаннан кейін, ақыретпен өмір сүргеннен кейін ол міндетті түрде ол жалғыздық, алланың алдына жалғыз жалғыз келесің деген ол жалғыздық немен ол міндетті түрде қатар жүреді. Бұл да бұл енді өз тағдырыңды тазарту, өз тағдырыңға еншіні алу, мирас алуменен байланысты. Ал енді аман болайық ағайындар, келесі